Неке қыздар, балаклава дегеніміз осы нәрсе, яғни кимешек десек болады. Қазіргі трендте десек, өте сұранысқа жоғары. Енді екі жақтауына біз алдыңғы бөлігіне дублерин жабыстырып алдық. Матаға көйлекке арналған дублериндер, киімге арналған дублериндер жарай береді. Арт жақ бөлігіне керек емес, қалыңдау болып кетеді, сол себепті арт жағына керек емес. Шеттерін 1 сантиметр тігіп шығамыз, жоғарғы бөлігін тікпейміз, аударып, кейін оң жақ бетінен 0,1 миллиметр тігіп шығамыз. Қазір көрсетеміз сіздерге. Шеттерін 1 сантиметр тіккеннен кейін біз 0,5 сантиметр қалдырып, қалған артық тігістерді алып тастаймыз. Мына жер сіздерге ыңғайлы болса, кәдімгідей матаға арналған маркермен сөйтіп сызып алсаңыздар болады. Ал басқа түсті мата болса, кәдімгідей бормен сызып аласыздар. Енді шетін 1 сантиметр тігіп алайық. Дублерин жағын оң жағына қойғандарыңыз дұрыс. Неке шеттерін 0,5 сантиметр қалдырдық та, қалғанын неке аударып, оң жақ бетінен дублерин бетті оң жағы, яғни бізде алдыңғы беті 0,1 миллиметр тігіп шығасыздар. Бір тігісті жақсылап қолдарыңызды үйретіңіздер, егерде жаңадан бастап жатқан қыздар болсаңыздар. Тігінен хабарларыңыз барларыңыз білесіздер.
Енді мінекей дублерин бар жағын оң жағына қойып аласыздар. Осылай, сосын кейін барып мына жоғарғы матамыздың арасын 20 сантиметр белгілеп алып, осылай дублерин бар жағынан тігіп аласыздар. Дублерин бар жағы бір-біріне қарап тұру керек. Одан кейін матамызды терісінен шеттерін тігіп шығасыздар. Бұл трикотаж Калифорния болғандықтан ешқандай оверлок дегендерді қажет етпейді, сөгітіліп кетпейді. Неке бас жағынан бастап осылай тігесіздер. Ал енді мына жақтауына келген кезде ішіне бүктеп қойып жіберсеңіздер болады. Енді қыздар қолдарыңыз үйренбеген болса, матаны бірінші булавкамен қадап алып тіккендеріңіз дұрыс. Яғни қайтадан сөгіп қисық болып кетпейтіндей, асты-үстімен бірдей тігілу керек. Асты-үсті дұрыс түспесе, матаңыз айналып кетеді, қисық тұрып қалады. Яғни үстіңгі жағы мен астыңғы жағы бір-біріне кем или артық болып қалуы мүмкін. Екінші жақтауында ішке қарай кіргізіп жібересіздер. Менде жіп бітіп қалды қазір. Мінекей енді осылай тігіп шығасыздар. Енді аударамызда оң жағынан шеттерін тағда 0,1 миллиметр тігіп шығасыздар. Ең соңында мына ашық бөлігін ішіне қарай қайтарып, 0,1 мен тігіп жібересіздер. Біздің мінекей кимешегіміз дайын. Жоғары жағына кейін шарфтар, орамалдарды тігіп жіберсеңіздер болады. Немесе осылай дайын күйінде сурет салып, сол күйінде жеке сатсаңыздар да болады. Кез келген өздері шарфтармен сәйкестендіріп таға береді.